біздер башқұрттар үшін қазақ жазбы поэзиясының алғашқы хабаршысы алғашқы үні абай болды ол бізге бірінші болып қазақтың жанын ашты бұл башқұрттың қаламгері мұстай кәрімнің пікірі ал бағдарламаның бүгінгі кейіпкері жазушы ғалым философия ғылымдарының докторы Нұрдауле Тақыш. қош келдіңіз бағдарламамызға амасыздар бүгінгі бағдарламада абайдың қай шығармасына тоқталамыз енді абайдың шығармалары өте көп мен сол талай сөз бұдан бұрын көп айтқан деген жиі аталмай жүрген бір шығармасын айтып берсем деп тұрмын мархабат талай сөз бұдан бұрын көп айтқанмын түбін ойлап уайым жеп айтқанмын ақылдылар арланып ұялған соң ойланып түзеле деп айтқанмын қазақтың өзге жұрттан сөзі ұзын бірінің бірі шапшаң ұқпас сөзін көздің жасы жүректің қаныменен ерітуге болмайды ішкім мұзын жұртым шалқақтамай сөзге түссін ойлайшы сыртын қойып сөздің үшін ыржаңдамай тыңдасаң нең кетеді шығарған сөз емес қой әңгіме үшін адасып алаңдама жол таба алмай берірек түзу жолға шық алмай не ғылым жоқ не еңбек жоқ ең болмаса кеттің ғой мал бағалмай. абай бұл өлеңінде не айтқысы келді жалпы бұл қазақты қайрау ма бұл өлеңде ә, мына жаңа мазмұннан байқалып отырғандай көп нәрсені айтқысы келген бұл өлеңнің бойында осыдан бұрын жазылған шығармаларының ә, сарыны бар бірнеше мына қазақты ширатуға қайрауға арналған көптеген өлеңдер жазды ғой соны тыңдамағаннан кейін мынаны жинақтап айтқан өлеңі бұл менің түсінігімде жаңағы талай сөз бұдан бұрын көп айтқанмын деп отыр айтқан талай сөздерді талай өлеңдер шығарған бірақ оны тыңдай қоятын құлақ ести қоятын құлақ тыңдай қоятын ә, түлек жоқ болды сондықтан абай ашынып кейде ойын ширатып қайталап айтуға түрлендіріп айтуға ол тырысып отырды бұл оның ы ә, ізденісінің жемісі деп білуіміз керек енді ыыы ә, ақылдылар арланып ұялған соң ойланып түзеле деп айтқанмын дейді ал енді осыдан қарағанда мынау сол замандағы зиялы қауымға интеллектісі жоғары жұрттарға арнаған олардың өзінде де кемшілік болған бірақ түзелмей ә, қойғаннан кейін ә, жаңаға жаңағы ашынады ғой қазақтың екінші бір шумағында қазақтың өзге жұрттан сөзі ұзын дейді сөзі ұзын. Да. Сөзі сөзі ғырмандың... бірінің бірін шапшақ ұқпас сөзін дейді ол да рас кейде мына жиналып отырған кезде бір әңгіме мағына әңгіме айтсаң жаңа не айтып еді осыкетіп қалады иә бүгінде бар сол көздің жасы жүректің ғырмандың... қаныменен ғырмандың... ертігі болмайды ешкім ұзын дейді бұнда ғырмандың... абай тіпті қаттырақ ғырмандың... кеткен қаттырақ кеткен өйткені ширату үшін кейде кәдімгі балғамен соққандай найзамен піскендей қылып айтпаса тағы болмайын деп тұр қазақтың қазақтың жаны шабақтап айтпаса болмайын деп тұр сосын енді ел ішінде неше түрлі адамдар бар ғой жаңағы абай айтты былай айтты деп сөзді тыңдамай қалатын кісілер бар жұтымай шалғақтамай сөзге түссін ойланшы сыртын қойып сөздің ішін дейді мхм тереңінен ойлан иә сөздің іші сырты дегенді ең бірінші қолданып отырған осы абай осыдан ақ біз абайдың мына әдебиет теориясына жетік екенін осы сөздерін теориялық пайымдаулар ретінде пайдалануға болатынын көреміз ыржаңдамай тыңдасаң ін кетеді шығарған сөз емес қой әңгіме үшін кейде бір ақылды сөздерді ой бұл кісі не айтып тұр немесе ол өздерінше білгсініп тұр деп тыңдамайтынымыз бар соған келтірген сосын енді соңында жаңа кетеді де адасып алаңдамай жол таба алмай қайтадан қайырады абай жаңа адасқан халқын берірек түзу жолға шық қамалмай сөйтіп үміттендіріп бір оптимистік рухқа келеді тағы да не ғылым жоқ немесе еңбек те жоқ ең болмаса кеттің ғой мал баға алмай дейді оларда мал баға алмайды екі түрлі мағынада түсінуге болады кәдімгі шын мәнінде де малды бақпай жаңағы қысты күні жұтқа ұшыратып алуы мал бағу үшін шөп жинау керег қора қопысын дайындау керек қазақ өзі парықсыз қой соны ескере бермейді екіншіден мал тау мал баға алмай деген сөз өнер қумай бұларда пайдалы іс істемей босқа ыржаңдап жүре бересің дегенге келтіреді Шында шынында да ол заманда жаңағы қазақтың көшпелі өмірінде ә, жігіттер ер адамдар көбіні нестерін істерін білмей ерігіп жүрген жағдайлар болған ә, бір ауылдан бір ауылға қыдырып кете қалатын болған бұған сол абай туралы жазған абай жолы романынан бастап одан бергі сәбит анау ғабиден мұстафиннің ә, сосын мынау ә, арғы беттен келген ағайындардың көптеген шығармалары дәлел қыдырып кете береді мысалы анау ә, дәнеш рақышев туралы бір шығарма оқыдым сонда ол кісі мен енді мына өзіміздің осы облыстан болғаннан кейін айтып отырмын жаз бойы үш ай бойы елге соқпай кететін жағдайлар болатын еді деп айтады қыдырып міне осындай бос сыбай салтаң жүріс түк те пайда әкелмейді ол ұрпағыңа да өзіңе де да пайда әкелмейді ә, бұл тұрғыда тек қана ы өнер қуған жігіттерде емес кейде біз мысалы қазақтың әжептәуір есті деген адамдары зиялы деген адамдарының өмірінен де байқаймыз егер де қазақтың би деген ә, мынау жалпы ыыы ә, әңгімеге құлақ түретін болса қандай болды деген солардың көбінде мына тарихта бар кедей болған деп айтады yeah. иә ішінде түк ә, бір қонақ келгенде сойып беретін тышқа болмапты дейді mm -hmm. кедей болған екен дейді бұл кеңес дәуірінде көтерілген әңгіме жақсы өйткені таптық көзқарас солай болды кедей адам жақсы бай адам жаман деген ал бүгінгі енді ә, объективті көзқарас тұрғысынан демократиялық қоғамның үдесінен қарағанда бұл кемшілік кедей болу одан кейін мысалы өнер адамдарының бәрі жаңағы дарақ емес қой иә да, көбі дарақ емес бірақ білімсіз емес иә жоқ ол заманда білімі аз болды шынында да өнер адамдары деген не ол мына біздің реалистік ұғымдағы ы кәдімгі классикалық ұғымдағы емес өнердің бес түрі деп кәдімгі оқытқан философиядан ол замандағы өнерді енді негізінен жаңағы әнөрін ән өнерін өнер деп есептеген ыыы сосын мына қол бұйымдарын жасауды өнер деп есептеген ыыы uh... сөз шығаруда енді өнерге жатқызған сөз өнері ғой uh... бірақ uh... соны жасап жүрген адамдардың ішінде ақылдылар да көп болды оны абай көрмеген жоқ көрді бірақ сөзді оларға арнау керегін түсінді өйткені олар өзінің тіршілігін жасап жатыр жақсы ақындар мысалы өзі ұстаз қылған дулат бабатайұлы болсын анау ә, ә, байкөкше деген замандас өзінен қабыл өскен өз тағы басқа ақындар олардың тірліктерін көріп жатыр қандай жақсы әңгіме айтып жатқан сонымен бірге жаңағы ә, мал табу үшін байларды жағалап соларды мақтап сөйтіп айтыатын ақындарды да айта, айта айтқан өлеңі бар Үх. соның бәрін осы ә, талай сөз бұдан бұрын көп айтқан деген ә, жинағына шығындап ә, жинаққа шағындап келіп түйіп айтып отырған қарасаңыз төрт ақ шумақ осы төрт шумақта қаншама ой қаншама философиялық түйін пайымдаулар жатыр және оның бәрін абай жалаң дидактика түрінде құрғақ айтпайды бір қарағанда дидактика ақыл айту сияқты оны көркемдікпен көркемдік өрнектермен жаңағы кестелеп отырып сөздің өрнегін жеткізіп айтады міне сондықтан да біз абайдың әрбір өлеңінің бір ғажайыбы бар дегенде біздің мына ұлы тұлға деп биыл енді жүз жетпіс жылын тойлап жатқанда осындай жекелеген іі көркемдік асуларына да мән беруіміз керек иә дұрыс қой аға жалпы абай өлеңдерінің философиясы ол адам жанының ыыы ә, жанын емдеуге адам жанымен арпалысқа кеп саяды ғой жалпы бүгінгі қазақ абай өлеңдерін өз деңгейінде түсініп оқып дәріптеп жүр ме енді адам жанан адамның ыыы кемшіліктерін емдеуге саяды деген рас сонымен бірге қоғамды қоғамды емдеуге күш салған қазақ қауымын емдеуге күш салған сол кезде ә, әрине ә, абай өлеңдерін жатқа оқитын білетін жас ұрпақтар өсіп келе жатқанын жоққа шығаруға болмайды бірақ өкінішке орай ә, мына ә, жоғары жақтағы алдыңғы буыны қатып кеткен санасы қалыптасып кеткен адамдарды абайға иіп әкелу кішкене қиындау бұл арада елбасының ә, болашаққа бағдар рухани жаңғыру деген атақты бағдарламасы мақаласын еске алмасақ болмайды сол мақалада көп нәрсе айтылған осы абайдың айтқан сөздерін ол кісі түйіп түй айтқан тағы да ыыы ә, бүгінгі жолмен және әлгі ұлы даланың жеті қыры деген мақаласында әрбір қарық өзің ұлылары арқылы өзін танытады деп айтып отыр соның ең дара тұлғаның бірі ол абай біз абай арқылы ыыы ә, халқымызды қазақ халқын жүзіне ыыы қолымыз жеткенше таныта білуіміз керек сондықтан да мен өзімнің мына іні қарындастарыма ә, кейбір замандастарыма айтар едім абайға әлде тереңірек үңілу керек рахмет аға ә, жалпы абайды тереңдей ә, зерттейтін тереңдей бойлай алатын сіздер сияқты ер азаматтар аман болсын деп тілейміз бүгін біздің бағдарламаға келіп уақытыңызды бөліп өз пікіріңізбен бөлсе отырып абайдың жан дүниесін шығармашылығын ә, тереңірек ашуға өзілесіңізді қосқаныңызға алғыс айтамын оаш рахмет сіздерге де ал құрметті көрермен мен өздеріңізбен алдағы бағдарламаға дейін қоштасам, аман болыңыздар